Сәлем, достар. Бүгін күндерің көңілді өтсін. Я, достар, қазіргі кезде ең қауіпті вирус жайлы айтып жатырмыз ғой. Я, сақ болыңдар. Иммунитетіміз мұқты болса, бізге ешқандай COVID-19 жоламайды. COVID-19 өкпемізді зақымдайтынын жиі естіп жатамыз. Алайда, тек қана өкпе емес, ол барлық ағзамызды зақымдайды. Солай ма? Мен тек өкпеге ғана зақымдайды деп ойлап жүрсем? Керек-терек айдарын көріп алайық, сосын бәрін түсіндірем. Коронавирус ағзаға жасуша мембранасы арқылы өтеді. Ол жасуша қызметі үшін маңызды молекулаларды өзінің ақуызымен алмастырып, ағзаны алдайды деуге де болады. Бұл вирусты анықтауды қиындатады. Салдарынан вирус ағзаны зақымдайды. COVID-19 асқынған жағдайда тек өкпенің ғана емес, барлық ішкі ағзаның жұмысын баяулатады екен. Ол иммунитетті мықты адамдарға жұқпайды. Жұқса да байқалмай, ешқандай белгісіз өтеді. Ал оның таралуын тоқтату үшін үйден шықпай отыру керек. Бұл вирустың алдын алуға болады. Ол үшін қол және тыныс алу жолдарын жиі әрі тазалап жуып тұру керек. Адам көп жиналатын орындарда міндетті түрде маска тағып, антисептик қолдану керек. Масканы әр 2-3 сағат сайын ауыстыру керек. Көп жылы су ішу керек. Спортпен айналысып, иммунитетті арттыру керек. Балалар, көрдіңдер ме? Бір ғана вирус барлығына әсер етеді. Олай емес шығар. Вирус ең алдымен тыныс алу жолдарына барады. Сол арқылы өкпеге кетеді. Оны зақымдайды. Ал дұрыс тыныс алмаған соң қанымыз да дұрыс айналмайды. Енді не істеуіміз керек? Барлық ішкі ағзамызға көмектесуіміз керек. Мысалы, қан айналым жүйесі жұмыс жасау үшін не істеу керектігін өткен бағдарламада айтқан боламыз. Су көп ішу керек, қызылша, қызанақ шырындарын ішу керек. Ал мен көп қарбыз жеймін. Жарайсың, Еркежан. Ол бүйрекке өте пайдалы. Өкпемізге қалай көмектесеміз? Мен білем. Ол үшін күшті жаттығулар жасау керек. Өкпеміз жақсы жұмыс істеу үшін осы жаттығуларды жасау керек. Аяғымызды иық деңгейінде қоямыз. Сосын қолымызды белге қоямыз. Ал енді терең тыныс аламыз. Сосын аяғымызды бүгіп, аузымыздан шығарамыз. Енді кеттік. Я, бірақ асықпай жасаңдар. Сендер тез жасаватсыңдар. Оны асықпай жасау керек. Бірақ соңына дейін отырмаймыз. Еркежан, сен дұрыс жаса. Балалар, өте керемет жасап жатсыңдар. Еркежан, істей ғой. Тез жасамаңдар. Жарайсыңдар. Барлығын дұрыс жасадыңдар. Осы тұста бізге достарымыз бейне жату жіберіпті. Соны бірге көріп қайталайық. Қалайсыңдар, достар? Менің есімім Еңілік.
Мен билегенді қатты ұнатамын. Мен билеймін, сендер менің артымнан қайталаңдар. Бір, екі, үш, төрт. Енді битва айналдырамыз. Сұмбыл айнын. Сосын барып, қолымызды айналдырамыз. Басымызға істейміз. Және де тағы да айналдырамыз. Бұлайна істейміз. Сосын барып, битіп істейміз. Жарайсындар, енді тезірек істейміз. Бір, екі, үш, төрт. Жарайсындар. Айналдырамыз. Тағы да істейміз. Тағы да. Басымызға істейміз. Жарайсындар. Сендер керемет билейді екенсіңдер. Достар, сәлем. Менің атым Айша. Мен сендерге қазір күшті жаттығу көрсетемін. Алдымен былайынан отырамыз. Сосын мына екі қолымызды бітіп жеткіземіз аяқтың ұшына. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Енді көбелек жаттығуын жасаймыз. Не былайына отырамыз. Сосын екі тіземізді үстіге астыға қозғалтамыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Жарайсындар, достар. Алақанға аяқтың ұшын тигіземіз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Жарайсындар, достар. Бұл жаттығу сендерге ұнады ма? Сәлем, достар. Сендермен бірге мен Айболат, Айсұлу және де Дана. Біз сендерге қазір би үйретеміз. Қайталаңдар. Бір, екі, үш, төрт. Енді тезірек. Бір, екі, үш, төрт. Енді біз осылай әр қадамнан кейін тезірек істей береміз. Сонда қараңдар. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Қалған жағдайда дәрі-дәрмек ішуге тура келеді. Бірақ ол біздің ақсы қазанымызға өте зиян. Тамақ жесе вирус кетпей ме? Кез келген вирусты жеңу үшін. Сүт тағамдары өте пайдалы. Мысалы қымыз, саумал. Олардың барлығы ағзамыздың тұрмыс жасауына кепіл береді. Ал сүтті көп ішсек, бойымызға кальций жинаймыз. Ол сүйегімізге өте пайдалы. Ал менің асқазаным ауырғанда дәрігер маған ащы, қуырылған, майлы тағамдарды жеуге тыйым салған. Тек қана пайдалы тағамдарды жеуге рұқсат берген. Дұрыс айтасың, негізі иммунитетіміз мықты болса, біз ешқандай вирустан қорықпаймыз. Ал иммунитетті жақсарту үшін ағзамызға дәрімізді жинауымыз керек. Оны қайдан аламыз? Жеміс жидектерден, көкөністен, тамақтан, еттен, сүт тағамдарынан, балық, жұмыртқа дегендей. Ал тамақты жегенде жуып жеу керек. Амина, енді бүгін білгенімізді қорытындылайық. Сенің сүйікті айдарыңа да кезек келді. Жарай, жарай, достарымыз бәрін түсініп алды ма? Тек серейік. Ал қане кім айтады? COVID-19 қалай жақындайды екен? Айта ғой? Тамағы ауырады. Мен. Айта ғой, Еркежан? Демаламай қаламын. Ал ол вируспен күресу үшін не істеу керек? Айта ғой? Көп дәрумендер ішуіміз керек. Мен айтайыншы. Айта ғой? Және жеміс жидектерде, көкөністерде көп дәрумендер болады және дұрыс тамақтану керек. Ал вирус мүлдем жоламау үшін сақтық шараларын сақтану керек. Және бір жаққа шыққанда маска тағып жүруіміз керек. Дәл солай сақтық шараларын дұрыс ұстатсаңдар,
ковидтан қорықпауға да болады. Балалар, енді мен сіздерге бір ойын ойнатқызам. Мен қазір, мысалы, менің маскам сары десем, сендер сары түсті басасында. Ал мен, мысалы, менің маскам деп қойсам, сендер біреуін бас қойсаңдар, болды, сендер ойынан шығасындар. Ал мен мына жерде жоқ түсті айтып қойсам, сендер де жеңілесіңдер. Түсінікті ма? Ал енді бастайық. Менің маскам қызыл. Менің маскам қара. Менің бас киімім қызыл. Көйлегім көк. Менің бас киімім күлгін. Менің сұрғам қызыл сары. Менің добым күлгін. Жарайсыңдар, достар. Менің фотоаппаратым көгілдір. Ақылды екенсіңдер. Менің суым сары. Жарайсыңдар. Менің үйім қара. Жеңілмейді екенсіңдер ғой. Қалай алдасам екен сендерді. Сәкош, одан да бұлай жасайық. Біздің достарымыз өте ақылды, иә? Ал сондықтан да барлығы жеңіске лайық. Жарай. Достар, жарайсыңдар сендер. Барлығын жеңіске лайықсыңдар. Ал енді орындарыңа отыра қойыңдар. Достар, сендерге ойын ұнады ма? Қызық болды ма? Сәкош керемет ойын екен. Осындай ойындарды жиі жасап тұр. Балалар, бүгінге әкелген мәліметтерім осы. Ал келесі бағдарламада бұдан да көп, бұдан да қызықтырақ мәліметтер алып келем. Уәде берем. Ал ендеше келесі кездескенше, сау болайық!